Ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар? Көңілге қалай? Қош келдіңіздер. Қымбатты достар, бізде әзіл батыл жобасы. Өздеріңіз білетіндей, қатысушыларымыз бір-біріне әзіл оқиды, ал олардың әзілдерінің қайсысы өткен, қайсысы өтімді болмағанын Қазылар алқасы шешетін болады. Қазылар алқасында бір-ақ адам. Қазылар алқасы ауысып тұрады. Бүгін бізде ерекше қонақ. Оны қазір айтам. Әзірге қатысушыларымызды ортаға шақырайын. Белгілі жайдарманшы. Жайдарман ойындарының 2024 жылғы чемпионы GGG, Triple G, Қайрат! Ассалаумағалейкум. Қош келдің. Ассалаумағалейкум. Жақсылап дайындап келдіңіз бе? Өткендегідей. Өткендегілерден қалғанын оқиым десеңізші. Примерно. Сізге сәттілік. Рахмет. Көк бұрышта, ал енді қызыл бұрышта сіздің қарсыласыңыз. Ол да чемпион, жайдарманшы, мықты биатлоншы. Ол кісі биатлон оққан кезде алдына жан салмайды. 75 килограмм салмақ дәрежесінде биатлон оқып жүрген 7 айлық Марат Сәрсенбай! Бәрекелді, міне. Қош келдіңіздер. Дайындық қалай? Жақсы. Сіз кәдімгі қатты дайындалып келіпсіз ғой. Бар болсын енді. Ручкаңызды алып келсіз, өшерін жазайын отқойсыз ба, тихеншіне? Ойыма түскен. Ал, енді Әділ Қазыны шақырайын. Әділ бағасын беретін. Әділ Қазы бүгін бұл кісі де жайдарманшы, жайдарманның чемпионы. Қазіргі таңда өнер қырандары, театры, кино актер, театр актері. Құрмет қошметтеріңіз Жанболат Найзабеков! Ассалаумағалейкум. Артына шығып қойсыңдар. Қош келдіңіз, Арчақтан келдіңіз бе? Арчақтан келдім. Қалайсыз, жақсысыз ба? Жақсы, күшті. Қалыңыз қалай? Көңіл-күйіңіз қалай? Әдем, күшті. Әзіл Күлейін деп келіп отырым. Сіздер 2008 жылы ма? 2007. 2007 ойнадыңыздар ма? Ол кезде биатлон болды ма? Болды. Сол кезде есіңізде ме? Есіңізде қалып Ол кезде биатлондар қазір күлмейсің ғой? Жоқ, жалпы сол кезде қатты есіңізде қалып қойған биатлон. Болды ма бір? Көп қой ондай. Осындай бар еді ғой дейтін ше. Қатты күлгілемесін айта беріңіз. Анау, ағанда биатлондар бар бізде. Жылан мамасына өкпелепті, ұзын мойынмен бермегенше бір-екі аяқ бермедің бе жүргің бөледі деген сияқты. Сол кезде қырып дейтін болды ғой сол. Ой, бүйтіп. 3 күн айтып жүреді. Нағашеке жиен деген приколдыра күлетін еді ғой. Қайраттан бастаймыз, кеттік. Жыланнан алыстамайын онда, жылан туралы айтып берейін. Бір ішіп алған бір жылан караокеге кіріп, жорғаласы деп өлең айтты. Отырыңыз. Асып қосаңызшы. Неге? Әлі оққан жоқпын. Ұнаған баспаймын ба? Жоқ, енді екеуінің ұнағанын басасыз ғой. Мен болдың ұнамай тұр ма? Оқып алдым бағана просто. Отқаным ұнамай тұр ма? Бағана оқып алдым да просто. Давай, әзіл, давай. Айтыста шайды көп ішіп қойған ақын домбырасын басын қысып отырып айтысыпты. Бәрі саған. Бәрекелді. Есеп 1-0. Қайрат. Өрісте ішіп сыған бір сиыр, допталып шыға салу керек деп айтты. Армиядан келген қарлығаштан басқа құстар сұрап жатыр дейді. Армия қалай бол екен десе, құйрығым айтып тұрған шығар депті. Ай, өлтіреді. 2-0. Жалпы, жәке, асықпай ойланып, егер ұнамаса екеуіне де бермесеңіз болады. Ұнап отқан шығар ма? Жақсы. Көрерменмен де санасыңыз дегенім ғой. Бастай берейін ба? Бәріміз бір қазақтың баласымыз. Ішіп сыған бір доп, сиырмен бірге кетіп қалу керек депті. Чист қорада отырып жазғансың ғой. Сиырларға не бар еді деп отырып па? Мойны қысқа бір жираф, кәдімгі жирафқа қарап тұрып, сен мойның ысырап емес па депті. Әдемі, екеуіне де бір-бір пайдам берді. Тамаша, 3-1. Бастай берейін ба? Әр адам басында бірін-бірін көре алмайтын екі құлағы болады екен. Маке. Палауға тойып алған бір болгарский айтты ғой, сыртымнан қараңдаршы, голубцы болып қойған жоқпын ба. Тамаша, Маратта тағы да бір ұпай, 3-2. Оқи берейін ба? Оқи беріңіз. Мен жан жануарлар туралы оқи беремін ба?
бәйгеден жер болып отылып қайтып баратқан бір сиыр кроссовканы киіп ала салу керек деп. Еще сиыр қатысып жүр ме бәйгеге? Сиыр, ойлашы бәйгеге. Жылқылармен өскен бе? Жылқылармен өскен сиыр. Әр ауылда сонда бір тентек сиыр бола ғой. Менде де бір мал бар екен. Бір мүйізін байқамай сындырып алған сиыр, ертең өріске шашым жайып бара салам ау деп. Жақсы. Жақсы ма? Тамаша бір пайдам берді. Сиырдан қайтпаңдар. 4-3. Хирургтың операциядан кейін пациентіне айтқан әні. Мен сені тіктім, ай. Бір көкем үйіндегі пульт батарейканың бәрін тістеп сап қоя береді екен, өліп баратса, сағаттың батарейкасы тоқтап қалса барып тістеп сап қоя береді екен, пульт істемей қалса тістеп сап қоя береді. Сөйтіп шай ішіп отқан кезде жеңгеміз келген ғой. Соңғы кездер ештеңеге зауқым жоқ, батарейкам өліп жүрген сияқты десе, кесе тістеп сап берейін да десе, құрып кетіп шығар, менде батарейка жоқ қой деген ғой. Сен келе берсе тістейтін жер тауып аламын ғой депті көкем. Маған көрініс екен. Көрініс. Бір көрініс екен. Ұзақ оқиға ма? Өмірде болған оқиға екен еще. Есеп 5-3. Апамның батарейкасы деген бе? Фильме батарейка. Өзім темамда сәл әзіл айтып берейін. Грузиндер вино ішеді, армяндар коньяк ішеді, орыстар арақ ішеді. Ал қазақтар болса бірінші вино ішеді, сосын коньяк ішеді, сосын арақ ішеді, мас болып қант ішеді. Бойы кішкентай сәбіз айнаға қарап тұрып айтты ғой, өз-өзім қайтып жесем болады деп. О, есеп 4-5, бірақ ұпаймен сәл мәке бір ұрсаңызшы. Ұру керек көп тұрсын. Кеттік қайрат. Орысшадан оқи бер. Бір крокодилдан мектепте өскенде кім боласын десе туфли депті. Өскен туфли. Қай жағы десе, оң десе. Оң жағы деп, артында інім өсіп келатыр, сол жағы деп қойды. Артынан ерген. Артынан ерген. Қарам. Болдың ба? Жоқ, бір қант таңертең ерте тренажерный залға барған ғой. Сөйтіп кешке дейін дайындалып, денесін 4-1 тығып қойын, шомылып алайын деп бассейнге түсіп еріп кетті. Тамаша бір әзілден 6-5. Ақ көңілі отырмын ба? Жақсы, өте ақ көңілі өтсіздер ғой. Өзім жуалдан болған соң жуал туралы айтып берейін. Жуалы футбол құрамасы 2 футболист сатып, 1 доп сатып апты. Жартылай ашылған мандарин қасындағы бананға қарап, өлі ағай ұялмайсыз ба десе, мен ондай фрукт емеспін деген ғой. Сөйтсе банан құрше, барым осы депті. Фигурасы сондай да енді. Сөйтсем жақтан қияр келіп, мен де сондайым, братан. Ал? Өз айттың баспай қойсаң болады. Жоқ, ұнамай тұр ма? Басқан жоқпын ғой. Ол, жоқ, сіз жаңа ренжімесеңші, маған неге ренжіп отырсың? Мен де етек жүргізіп отырған адам сен андай бүйтіп отырсың да, типа бассайшы деген сияқты. Жоқ, жәке, не айтасыз деп жатырмын. Ақылыңызды, добивкаңызды айтсаңыз болады. Жоқ, жігіттер бұл былай болады деп, мысалы. Айта алмайды екен. Болды. Оқи берейін ба? Қара енді. Бір күні бір аяқ, екінші аяққа қарап тұрып, бет тура менкіндей кроссовка киіп алсың ғой деп. Сөйтсе, крокодилдің терісіне жасаған болса. Крокодилдің терісіне жасаған кроссовка болса. Арқасында бірде-бір тікен жоқ, кіріп қолына пакет ұстап жүреді екен. Алманы қойын десе тұрмайды да. Нормально. Қолына пакет ұстап, пакетке алмаса бола ма? Дәлелімен оқиды екенсің, Сол түсіндірмесем болмай жатыр ғой. Қалай екенін елестетіп, кіріп шығарсам мынандай деп. Алла разылығы үшін. Не қылдыңыз? Жоқ. Болды, бітті дейтін нәрсіне басуға ерініп отыр көкем. Алданып қалған бір битті бас домалақ кездесеміз деп. 45 жыл бір ауылдың малын баққан көкеміз қоя, енді өзім бала шағам бағайын депті. Жақсы енді. Есеп теңесті 6-6. Қош бетеріңіз, достар! Өзім балдарым бағайын десе, балдар өсіп кеткен бе, бағуға келмей ме?
балдарым бағайын деп үйге келсе балдар мал бағып кеткен дейді. Сиыр бағып. Батяң жолын қуып жүр деп айтады. Жігіттер 2-2 биатлоннан қалды. Есеп бізде 6-6. Қой, сондай бол ма? Иә. Ойбей. 2-2 биатлоннан қалды. Ал. Избранныйлар болыңдар енді. Беті кішкентай адамдар Каспийден ақша шешкен кезде бетін экранға до конца тағай деген. Бір көкеміз бір атты 5 жыл бойы бәйгеге дайындаған ғой. Сөйтіп жаңағы бәйге күні ат соңғы орын алыпты. Сен мен әбден баптадым ғой, не алып десең, түнімен уайымдап ұйықтай алмадым депті анау. Ат ше. Тағы біреуден ба? 7-6. Соңғы биатлон. Ішіп алған таспаға үйіне жетем дегенше мастығы дарқап кетеді екен. Үйге кірерде үйдің қасына пюнушкені ішіп аламай жатар. Үйге жеткенше баштасып тастаған. Үйге жетерде магазиннен сауы 2 пиво алып жатыр қазір. Кино қарап жатып ішем дейді. Келесіде үйде ішем десе. Таспаға пивоны ішкеннен кейін мына жерін емес, мына жеріне қойып қойды. Мұрты бар қыздардың мұрты бар екен, айран ішкенде білім қалады екен. Есеп 7-7. Рахмет жігіттер. Өте тамаша сайыс болды деп ойлаймын. Өте керемет. Жаке сізге қалай болды жалпы жігіттер? Күшті жігіттер. Тамаша ма? Әдемі. Күлдіңіз бе? Иә, күлдім. Кәдімгі шын күлдім өтірік камераға деген жоқпын. Иә. Өте тамаша. Осы сайыста жігіттер екеуіңіз де тең түстіңіздер. Құттықтаймыз. Алдағы бірден жинаймыз сайыстарда. Теңге бірден жинамаймыз. Жоқ, әлі келесі бағдарламаларда жігіттер жарысатын болады, әлі кездесетін болады. Сондықтан да сіздерге сәттілік дейміз. Рахмет. Қол алысып қойсаңыздар болады. Рахмет.